Мына қаңтар қырғынына байланысты келіп жатырмыз ғой. Қаңтар қырғынын зерттеу орталығы бұл келіп отырған Алматыдан. Біздің мақсатымыз осында со күндері болған жағдайды анықтау. Қаза болғандар бар, одан кейін тұтқындалып қазір қамауда отырып азап көріп отқандар бар. Солардың барлығының жағдайларын факт ретінде анықтап, түгендеп, сосын ар жағында оны жарыққа шығару. Сол арқылы осы адамдардың барлығына зардап шегіп отқан көмек көрсету мақсатымыз. Тек осы Қазақстанның ішінде емес. Егер қажет болған жағдайда халықаралық деңгейде көтеріп мәселені. Өйткені біз қазір біліп отырмыз, мынау қамауда әртүрлі қинау жасап, азаптап, мойындатып жатқан адамдар кінәсіз адамдар, басым көпшілігі. Осыны біз сол зардап шегіп отқандардың туыстарының, жақындарының аузынан естіп, осылай тікелей жазып алсақ, факт ретінде сосын осыны іске қосамыз. Біздің мақсатымыз осы. Менің өзімнің фамилиям Байжанов, есімім Асылхан. Осы Шымкент қаласының тұрғынымын. Сол кеше қаңтар оқиғасына байланысты мен де айтарым бар, өйткені менің ұлым Байжанов Аслан осы уақытқа дейін сол бейбіт шеруге шыққансың, сен бұзықтық жасағасың, полицейлерге шабуыл жасағасың, әкімшілікті өртегесің деп қойған екі статья қойған, соның бірі 255-тің 4-ші бабы да, одан кейінгі 293-тің екінші бабын қойған. Міне өткен аптада да келіп осында Алматыдан белсенділер келді. Бүгін мына сіздер келіп жатсыздар. Бірақ сол кеше ғана бұның алдында мына қалалық прокуратурада болған кездерде сол бәріміз арыз жазып бердік. Арыз жазғаннан кейін жаңа 255 террорист деген статьяны алды да. А енді қазір бұған қойған 272-нің екінші бабы да, сосын 293-тің жаңағы бірінші тармағы, бірінші екінші бөлімі деп сондай екі статьяны ұстап, қазір осы Шымкент қаласындағы тергеу изоляторында жатыр. Ол жерге 9-шы қаңтар күні кешкі сағат 22:30-да көшеде өзінің жеке автокөлігімен таксист болып жүрген кезде Шымкент қаласының прокуратурасының алдында стоянкада тұрған машинасына келіп 3-4 полицейді көрген. Сол 3-4 полицей келгенде менің машинам қасында неге тұрсың да сен Әл-Фараби ауданында іздеудесің деп сол Әл-Фараби ауданына апарып сол жерде 9 күні сағат 10:30-нан бүгінгі осы күнге дейін қамақта отыр. Сол 13-і ма 14-і күні сот санкция беріп 2 айға бас бостандығынан айырып осы уақытқа дейін сол тергеу изоляторында отыр. Бірақ осы уақытқа дейін тергеуге алмаған еш уақытта ешқандай не жоқ. Жатыр олар бостан бос әрекет болмаған. Оның осыны осыған дейін жаңағы арыз жазып қалалық прокуратураға бердік. Енді аламыз деп жатыр. Қай күні алатын оны белгісіз. Ол өзі ешқандай террорист емес. Террорист емес. Өйткені терроризмге қатысты емес. Ешқандай бұзықтықта болмаған. Ал енді сол күннің өзінде мен Алматы қаласынан өзім келдім, Ұзынағаштан бір үлкен бір жаңағы іс шарадан. Сол кеш сағат 5-тің кезінде осы атыс тарс басталған кезде 8:30 мен 8:10 қалған кезде келсем, менің баламыз 9:10 қалған кезде үйге келді, айтты: "Папа, мына жақта атып жатыр" деді. Аян сонда қай уақытта жеп сол ол әкімшілікті сол жаңағы өртейді, қай уақытта ол жаңағы полицейге барып шабуыл жасайды, соны мен түсінбеймін. Сонда бір шындық деген нәрсе бізде бар ма біздің полицейлерде? Енді полицияның өзі мына қазіргі кінбілардың барлығы осы үстерінде киімі, қолдарындағы қару, астындағы автокөлігі де осы біз сияқты қарапайым адамдардың жаңағы салық төлеуінің арқасында айлығын алып нәпақасын күн көріп отыр ғой. Берген қаруды неге мына халыққа қарсы жұмсайды? Көрдім мен түнде ішінде. Соған шыдамай мынау Роша деген жер бар, сол больницаға барған кезде мен сол жерде көрдім. Қабылдау пунктінің алдында ұйыған қан, өліп жатқан балдарды көрдім, жас балдарды, жаралы балдарды көрдік.
Canımız çıdamay barıp kördük so jaqta. Endi bul bassız qaşan toqtay bul? Bizde özi zaŋ bar ma, il zaŋ joq pa? Zaŋ qaşan bizde orındalat? Jeke xalqın müddesin qayoqta qorğayt bul? Hükümet degen närse. Osında sizler qolğa alsaŋızlar. Ne tek qana sizlerge emes, qazirgi mına bäsegede jan jaqqa jibiremiz, ata jurtqa da jibirein dep otırmız. Osının bärin xalqaralıq qoğam, os sizlerin uyumdarıŋız jäne de başqa da os adam quqın qorğaw organdary jumıs istew kerek qo biz. Мына прокурор мырзаларга айтатыныбыз, сиздер жаңагы надзорный органдарсыздар. Мына бассыздыкты кашан токтотасыздар? Бассыздык токтоо керек кой мындай нерсе. Бизге ар күн барган, тергөө изатына барган бизге аке үчүн үлкен бир касирет балдардын отурганы. Осы дурус чечилүү керек. Соган сиздер атсалсыңдар. Жалпы казак халкы барлыгыбыз атсалсыбыз керек. Алсы жакындагы мына турган казак азаматтары айтайын дегеним осы менин энди. Рахмет. Енді біздің мақсатымыз да осы. Осы жерге Алматыдан арнайы келгенде кеше Таразда болдық, бүгін міне Шымкентке келдік. Сонда мақсатымыз осының барлығын айқындау. Өйткені заңсыздық қазір бастан асып кетті. Осы отырған азаматтардың басым көпшілігі айттым ғой, ешқандай кінәсіз отыр. Оларды ұрып соғып, азаптау арқылы әртүрлі олардың істемеген тірліктерін мойындатып, айтпаған сөздерін айтқызған болып жатыр қазір. Осын тоқтату үшін жариялык керек. Биз сол үчүн да силерге келип, осы көлүктөрдү алып жатırбыз. Булар бәрде иске кошулады. Тек айттым го, тек Казакстандын шеңберинде эмес, үткөн Казакстан шеңберинде азыр осы болуп аткан жагдай осынын ичинде го Казакстанда. Сондуктан бунун баарын токтотуу үчүн халкаралык деңгээлди кошуу керек болот бизге. Биз сону колго алабыз, максатыбыз осы. Биздин максатыбыз осыны токтотуу, сосын кинасыз отурган азаматтарды бостандыкка чыгаруу маселеси осы биздин биринчи миндетибиз. Рахмет. 16, 17, 18, 19 жашар али оң соңун билмеген жаш балдарга 5 статья, 6 статья коюп койгон. Бәрі террорист. Каяктын терезеси, бир терезеси көрсөтө алмайды осы окууга дейин. Мен түшүнөм, эгер колуна каруу алып, мына полицейлерге шабуул жасабаса, өртөп аткан жеринде устап алган болатын болса, онда иш башка болор эди. А энди осы статьяны да дурус коюу керек го, мына жалпы мына форма киген азаматтар. Сиздер эл алдында өздериңиздин баарлык аружандан журдай болдуңуздар. Рахмет. Рахмет.